Ал. Алдай берген. Әңгіме. Енді мынау бір кішілік деген өзі ата-бабамыздың асыл қазынасы бізге аманат қалдырып кеткен өнер байлығы. Енді соны енді шамамыз келгенше жоғалтып алмай қазақ деген қарашалдың өнеріне кір келтіріп алмай. Иә. Ұрпақтан ұрпаққа жалғастыру, кедер сабақтастыру. Иә. Аманаты. Бірінен біріне қалдыру, немереге шөбереге қалдыру біздердің міндет. Енді ол жай ғана айта салуға ғой. Біраз тіршіліктер керек болсын. Қиыншылықтар бар, оның қуаныш қызықтары бар. Соның бәріне шығып бағу керек. Оны халықтың ішінде қазірде білуде бір аз ғой. Қазақстан бойынша 50 ғана құс белгі бар тіркелген. Енді ол 50 деген былай қарасаң бір мемлекетке түк емес. 50 ақ адам сол өндерді төріп жүргенше. Ал енді қазір мен аллаға шүкір мына атқамінер азаматтар солар жан жақтан халқымызды осы өнерін көтерейік, атсалысайық, демейік, сүйейік, қолдайық деп солардың көмегімен тіке басамыз ба қалай бұрыламыз? Солға бұрамыз, солға. Солға, иә. Демеуіне қолдаумен ақырын ақырын тамырына қан жүгіріп келе жатыр. Мінекей жас. Ал енді оның дәлелі қазір мына жарыстарда көрсеңіз жас балалар мектеп жасындағы балалар аталарына әкелеріне ілесіп осы құс салып жүр. Бүркіт, қаршыға, итерді салып. Енді бұл келешекте заман тыныш болса аллаға шүкір халқымыз аман болса бұл енді жалғасын табады әлі бұдан ары дамиды бірақ енді оған көп уақыт керек көп жылдар еңбек керек осыңға оңға оңға ол үшін жаңағыдай мемлекет тұрғысынан да жаңағы жәрдем керек қолдау керек студенттерге оның ең бірінші мәселесі мына өте өте жазды күні түлек кезінде жейтін ниетінің өзі қинайды бір бүркіт бір үйге айына қанша кіле ет жейді бұл енді күніне жарты кило бір килодан есептегенде айына 30 кило етіңді жеп қояды бір қойдың еті ғой иә бір қойдың еті ол бір қой деген көп болса 20-25 ақ кіле шығады ол енді кескен үлкен қойлар ал енді қарасаңыз сонда бір жылда есептеңіз бір жылда қанша ет жейді ал енді ол біреулер айтуы мүмкін әркім өзі үшін баққаннан кейін ой онда неменеге бағам неменеге онда сонша қайтып жатамын деп ал бұған құмартқан қызыққан шын жанын сүйген адам сол жаңағы тамағына қиыншылықтарына шыдайды ал жақсы сонда ғана бұл жаңағы жемісін береді жақсы